екі деңгейлі, плюс цоколі бар Тараз мөлтек ауданында сатылымға шығып тұр. Ақырына дейін көреміз, осындай тамаша үйлер барша қазағыма жұғысты болсын. Бағасы қолжетімді. Тараз мөлтек ауданында мына екінші этаждан бастадық. Қазір шетінен көрсететін боламын. Мына жерде үлкен балконы бар екен. Ол соттық жер. Мынау общий санузел. Екінші этаждың бір жатын бөлме. Мына жерде тоже бір үлкен жатын бөлме. Барлық жерде кондиционер орнатылған. Бұл жеке өзінің гардероб и және санузелі. Мына жерде душевой бар екен. Үй өте аккуратный. Өзінің жеке гардеробы. Ар жағында лестница екінші этаждың. Мынау тағы бір детская комната. И мына жерде тағы бір жатын бөлме. Сонымен қатар екінші этажда біреу, екеу, үшеу, төрт жатын бөлме. Кеттік астына. Лестницадан бірінші этажға түстік. Мінекей даладан кірген кезде осындай шағын ғана прихожая, общий санузел. Мына жерде просто светі жоқ екен. Әйтпесе бұның бәрін көрсетуге болады. Кірген кезде сол жақта осындай тамаша санузел. Өздеріңіз көріп тұрсыздар. Өте добротный үй болған. Міне бұл жерде өзінің даже жеке саунасы бар екен. Сауна, душевой. Ал кеттік. Мінекей бірінші этаж даладан кірдік. Есігінің алды мынандай тамаша. Үлкен фонари. И мінекей үйдің ішіне кіретін болсақ, мына осындай шағын ғана холл. Холлдан мінекей мынау күнделікті отыратын қазақша бөлме десек те болады. Ал мынау төрде зал бөлмесі. Мінекей осындай үлкен роскошный зал. Мінекей өте тамаша үлкен үй. Баршаңызға бұйырсын, жұғысты болсын. Жиһаздары енді қалмайды. Частично қалады бұл үйде жиһаздар. И мынау астында цоколі бар. Онда көретін боламыз. Ал мына жерде мінекей столовая. Бұл үйде екі кухня. Бұл бірінші кухня. Бұл жерден кухнядан екі бірдей жатын бөлме кеткен. Мінекей мына жерде комната отдыха. Мына жерде бір кішігірім бөлме өзінің санузелімен. И және мына жерде және бір санузел. Бұның асты цокольға кіретін болсақ, астында үлкен кухнядан аулаға шығып кететін еще есігі бар. Цокольға барайық. Осындай тамаша өте үлкен үй. Әрбір қазағыма жұғысты болсын. Мынандай цокольный этаж бар. Цоколь тоже жилой. Осындай дайын цоколь. Жаңа цокольдан мен айтқан кухнямыз мынау. Бұл кухнядан далаға шығып кетеміз. Ал мінекей ауласына келетін болсақ, осындай тамаша көкпеңбек аула, мынау навес, үй өте добротный, таза күйген қыш, мінекей освещение, мына елкаларды көріңіздер. Не деген елки, 3 этаж, өте үлкен отбасыға арналған осындай тамаша үй, өзінің жаңа егесін күтуде. Мінекей баршаңызға Аллахым қазағыма бұйырсын. Осылайына қараңыздар, птички поют, мынандай орман ауласы бар. Мынау жаңа үйдің ішінен көрсеткен кухнясы, мінекей астында времянкасы. Тараз мөлтек ауданы.